Рамазан бұл қабыл болған тілектер, нұрға толған жүректер, тозақтан азаттық, екі дүниедегі қуаныш. Ал енді осынау берекелі қасиетті айды қалай жеңіл әрі пайдалы өткіземіз? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы ораза оңай құлшылық деп аталады. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы шариғат және пәтуа бөлімінің маманы Бауыржан Әбдуәлі және филология ғылымының докторы профессор Сәрсенбі Дәуітұлы ағамыз. Ассаламу алейкум. Студиямызға қош келдіңіздер. Бағдарламамызды бастамас бұрын барша қазақстандықтарды осынау күндізі мен түнінде барлық дұға тілектер қайтарылмайтын, адамның күнәларын кешіретін және адамның тозақтан азатсын деген адамға мәртебе сыйлайтын осынау ұлы аймен құттықтап қойғымыз келеді. Алғашқы сұрақты бауке өзіңізден бастаймыз. Алла Тағала Құранда Алла сендерге ауырлық қаламайды, жеңілдік қалайды дейді деген. Жалпы Рамазан кімдерге парыз, кімдер одан босатылған, қандай жеңілдіктер бар? Бисмилла уалхамдулилла уассалату уассаламу аля сайидина расулилла ва алихи ва сахбихи ва ман вала ва баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Енді жалпы Рамазан айында ақыл есі дұрыс, балиғат жасына жеткен, ораза ұстауға шамасы келген, сапарда болмаған адамдарға ораза ұстау парыз. Жалпы Алла субхана ва тағала ол жөнінде Құран Кәрімде: "Я айюхаллазина аману кутиба алейкумус сиям кама кутиба алялзина мин қабликум лааллакум таттақун" дейді. Ей мүміндер, сендерден бұрынғыларға парыз болғандай, яғни тақуалыққа жетулерің үшін ораза ұстау сендерге парыз етілді дейді. Ендеше Алла субхана ва тағала бұл жерде ақыл есі дұрыс, балиғат жасына жеткен адамдарға қаратып айтып жатыр. Тағы бір аятта "Фаман шахида минкум ашшахра фалийсумху" дейді. Кімде-кім Рамазан айында болса, ораза ұстасын дейді. "Уман кана маридан ау аля сафарин фаиддату мин айямин ухар". Ал кімде-кім ауру болса, немесе сапарда болса, онда басқа күндері орын толтырсын дейді. Демек, мына осы аяттан жалпы кімдерге ораза ұстауға болмайды аңғарсақ болады. Яғни бірінші, ауру адамдар деп жатыр. Демек, ораза кезінде ауырып қалса, сырқаттанып қалса, дәрігерлер кеңес берсе, сіз ораза ұстамаңыз, сіз егер арғырай ұстай беретін болсаңыз, оразаңыз ауруыңыздан айықпайсыз немесе асқынып кетеді дегенде тұжырымдама беретін болса, онда ол аузын ашады. Екінші, сапарда болған адамдар. Жалпы сапар білесіздер, 83 километрден ары қарай. Міне осындай ара қашықтыққа болатын болса, ол адамға оразасын ашуға рұқсат етіледі. Ендеше тағы да екіқабат әйелдер, емізулі әйелдерге шариғатымызда оразасын ашуға рұқсат етеді. Бірақ та бұл жерде өзіне немесе баласына қауіп деген бір қорқыныш болатын болса, сол кезде оған рұқсат етіледі. Әрине, бұл жерде ауру адамға салыстырмалы түрде үкім беріледі бұл жерде. Оған қоса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, Алла субхана ва тағала мусафир адамның намазын қысқартуға рұқсат етіледі. Сондай-ақ емізулі әйелге және екіқабат әйелдерге осы ораза кезінде ораза тұтау міндеттемесі олардан алынады деп айтқан. Тағы да ораза ұстауға шамасы келмейтін қария кісілер, оларға да осы Рамазан айында, егер де ораза ұстау шамасы келмейтін болса, онда ораза ұстау міндеттемесі олардан алынады. Міне сол оразаның орны оларға Алла субхана ва тағала әр күніне бір міскінді тойдыруға осындай жеңілдіктер берген. Міне осы жалпы ораза кімдерге парыз, кімдерге ұстамауға болады. Бәрекелді. Ал енді Сәрсенбаға, әлгі шалақының керемет сөзі бар екен. Ораза ұстап, бес намаз оқығанның ақыретте барғанда ісі мақұл дейді шалағын. Жалпы біз білеміз, естіп жүрміз, көп жылдардан бері осы қант ауруымен ауырасыз. Жалпы ораза ұстау қиын емес пе? Соған қарамастан ораза ұстап жүрсіз. Мен қант ауруына 40 жыл болды. Мен мұны ол жас кезде білінбейді екен, жас келген сайын қиын болады екен. 60-ға таяғанда демала алмай қалдым. Сөйтсем мына мұрнымның ішінің бәрі бітіліп қалған. Қант мұрыннан алады екен адам. Сонымен мұрынның ішіне әфлес жасап тазалап бәрін, содан кейін дем алдым. Өте қиын ауру. Бұл енді дәрігерлер де айтады сақтан деп,
жұрт та айтады, ел де айтады, туған туысқаным да айтады. Қазір енді қан бір көтеріліп болса, ол түсу қиын. Бір түссе көтерілу де қиын. Яғни ол өте қиын ауру. Бірақ соған қарамай мен жылда ораза ұстаймын. Алла Тағала күш береді, қуат береді. Бәрі Алланың қолында ғой. Мына 18 мың қалам, екі дүние, аспан, жер, тау, тас, көл, дүниенің бәрі бір Алланың қолында. Алла не қалайды, сол болады. Мен Алланың қалауымен жылды ораза ұстап келедім. Оразаны басынан аяғына дейін ұстайым. Мен тарауықта кейде тұрмаған қиындау болады. Ондай кезде үйге келіп қалғанын жалғастырып өзімше оқимын. Негізінде мен осы қан тауыру бар адамдарға ораза ұстаған дұрыс қой деп ойлаймын. Ораза ұстағанда адам ана Аллаға жақындайсың, құлшылық жасайсың, намаз оқисың, ораза ұстағанда Құран оқисың, хадистерді оқисың. Ораза ұстағанда жаңағы жақсы адамдардың сөзі есіңе түседі сенімен бірге. Ораза ұстап жүрген адамдардың өмірбаяны есіңе түседі. Сен молдалардың айтқаны есіңе түседі. Сенімен жаңағы кейбір діни кітаптар, діни аңыздар бар ғой бізде. Оразаны керемет қылып айтатын. Солар түседі. Мысалы жаңа Шалақынды өзің айтып алсаң, Шалақын айтады. Тағдырдан құтылмасын қашсаң дағы, атаңнан арыстан болып ассаң дағы. Алладан шыныменен жарлық келсе, жұлдыз да жерге түсер аспанда. Батыр емей немене, шаншқан адам, қорқақ емей немене, қашқан адам. Мың жылқылы байлардан несігім оразасын үйінен ашқан адам дейді. Ох, бәрекелді. Көрдің, оразасын үйінен ашқан адам мың жылқылы байлардан кем емес. Мен кедеймін деме, сен баймын де, сен жаңағы Аллаға жақсылық жаса, Аллаға рахмет айт. Аллаға жаңағы өзіңнің тәубеңді келтір дейді. Ал осы жерде Бұхар жырының да бір сөзі бар екен. Төле Қазыбек кісіміз, жасы кіші, жасы үлкен кішіміз. Бұл сөзіме түсіңіз, риза болсаң Құдайға түзелер сонда ісіңіз дейді. Біз не көрсек те Аллаға тәубе деуіміз керек. Аллаға ризамын деуіміз керек. Көрдің бе? Бұхар жырау азу арыс екі биге. Бәрекелді. Ешқандай жасқанбай. Және бетін айтып отыр. Сөзіңіз аузыңызда. Бағдарламамызды жалғастырасыз. Бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің сұрағым, бала емізетінен бір жаста бір ай. Ораза ұстауға бола ма? Бірақ мен ниет етіп ораза ұстап отырмын қазір. Айта беріңіз. Енді жалпы шариғатымызда бұл жерде фасалу ахли зикр ин кунтум ла таалямун дейді. Білмесеңдер білім иелерінің сұрағына дейді. Енді бұл жердегі емізу әйелдер дәрігермен ақылдасады. Егер де оған шынымен де қауіп болатын болса, баласына зиян болатын болса, жаңағы сүт азайып, неалып, қиналып жатқан болса, онда ораза ұстамай қойса болады. Бала мысалы қосымша тамақ іше бастаса. Егер иә, бір жастан асқаннан кейін бала іше бастайды ғой жалпы. Егер иә, ол кезде жеңілдейді дейсіз ғой. Сүттен тәуелсіз болып жаңағыдай не қылатын болса, омыраудан шығып дегендей өзі тәуелді тамақ жеуге шамасы келетін болса, онда әрине оразасын ашпай ұстай береді. Бәрекелді. Енді жаңа ағамыздың мәселесіне байланысты мынандай бір керемет нәрсе естідім былтыр аға. Осы бүкіл әлемдік, осы қан тауруы деген бұл енді әлемдік ауру болды ғой соңғы кезде. Осы бүкіл әлемдік осы қан таурумен күресетін профессорлар мен докторлардың бәрі жиналып осы былтырдың ар жылдары бізде мына жерде Жанбай Нәлтерханов деген ағамыз бар үлкен осы мүшелікке жаңағы жерде жүрген сол кісі профессор осы кісі сол кісі айтады осы жақында осы қан тауруына бүкіл әлемдік қауымдастық ораза ұстауына рұқсат берді себебі қан тауруын жеңілдететін инсулиннің 24 сағаттан бір тәуліктен артыққа жететін жаңағы дозаларын өлшемін ойлап таптық дейді. Одан кейін оның түрлері де бөлінеді дейді. Дегенмен де бәрібір де дәрігермен кеңескен жақсы ғой бәке, дұрыс па? Дәрігермен кеңесіп жаңағы үлкен бір кісілердің керісінше ауруы ұшқынып кетуі мүмкін, асқынып кетуі мүмкін. Алла сізге көп жеңілдік беріп тұр ғой енді. Енді осы тұста бәке өзіңізге сұрақ, оразаны жеңілдететін мысалға енді ол ұзақтығы бар, күннің ұзақтығы бар. Біреу жұмыс істейді, біреу жаңағы ауыр жұмыстар, құрылыста жұмыс істеуі мүмкін, әртүрлі жағдай бар. Енді осындай жағдайларда жалпы оразаны жеңілдететін қандай әдіс тәсілдер бар шариғатта? Енді жалпы бірінші, ораза жеңіл екен белгілі, әрбір құлшылықтың өзіне тән қиыншылықтар бар, ауыртпашылығы бар, бірақ шынайы иманы кәміл, ықыласты жандарға ол ешқандай ауыр емес.
Ендеше осы ораза ұстап жатқан адам, немесе ұстайын деп жатқан адамдар, бірінші бұл Алланың әмірі екен білу керек. Яғни кімде кім Алланың әмірін орындаса, ол сауапқа кенеледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам хадисі Қудусиде адам баласын істеген бүкіл амалдардың бәрі өзіне дейді. Бірақ оразаның жөні бөлек. Ол ораза мен үшін дейді, оның сыйлығын Алла субханаһу ва тааля өзім берем деп жатыр. Ендеше мені бұл Алла субхану ва тааля оразаның сыйлығын өзім берем деп жатыр ма, оның есебі жоқ. Ораза ол сабырлықтың жартысы дейді, сабырлық иманның жартысы деген. Енді сабырларға берілетін сауап ол есепсіз деген. Ендеше оразаның да сауабы есепсіз. Сондықтан да бұл жердегі негізгі біріншісі адамда ықылас болу керек, ынта болу керек. Екінші, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам өзінің хадисінде сәресін ішіңдер деді. Өткені сәресінде береке бар деді. Мүмкіндік болса құрманмен сәресін ауыздарын жабыңдар деді. Демек бұл сәресінің берекесі бар. Яғни күндіз шөлдемеу үшін, қарны ашпау үшін, басы ауырмау үшін осылардың бәріне осы сәресін ішуі бір не болады? Септігі, жеңілдігі болады. Пайғамбарымыз да хадисінде айтады, сәресін кешіктіріп, ауыз ашты, не тездетіңдер деген. Әрине бұл жерде де несі бар? Хикметі бар. Сәресін яғни таң намазына жақындатып ішетін болса, яғни арада біраз уақыт өзі жеңіп өтеді дегендей. Міне осы сәресін ішетін болса, ол берекелі болады. Кейіннен ораза тұтқан адамдар аса қатты ауыр жұмыс істемеу керек. Мүмкін болады. Ләжі барынша қазір күн ыстық. Егер шөл дейтін болса, аузын шайуға болады, рұқсат етіледі. Немесе жаңағы да душқа түсу дегенде, салқындау ретінде суға түсе болады дегенде, сол сияқты басын жуып қойса, кейін көлеңке жерлерді көп не алу керек, ыстықтың астында көп отырмау керек. Міне сол негізгі насихатымыз осы. Кейіннен сәресін ішкенде де, ауыз ашқанда да негізі адамның ағзасына үнемі қоректендіріп тұратын тағамдар жеген дұрыс. Пайғамбарымыз сосын құрмамен негізі бекіткенді ашқанда жақсырақ, жақсырақ деген. Сол сияқты жаңағы сүт өнімдері өзіміздің ата бабамыз кезінен не талқан, осы ірімшік сүттермен не алады жабатынбыз. Міне осылардың бәрі негізі қуат беріп тұрады. Сөзіңізді бөлейін, тағы бір екі бірдей хабарласқан телекөрерменіміз бар екен. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Уалейкумассалам. Мен Алматыдан боламын. Бәрекелді. Сізге бір сұрақ қояйын деп едім. Ораза айында қыздарға боянуға және де әтір себуге бола ма? Бәрекелді. Тағы бір сұрағымызды қабылдай салайық. Ассалаумағалейкум. Уалейкумассалам. Менің сұрағым Бауыржан мырзаға мынандай еді. Ораза айында бәрімізге белгілі тарауих намазын оқимыз. Сол тарауих намазында 8 рақағаттан тұрып кетіп отыратын бауырларымыз болады, өзімізде тұрып кетеміз. Сол бізге тарауих намазы оқылды деген бола ма, әлде иманымыз керек па, соны білейін деп. Бәрекелді. Бірінші сұраққа. Бірінші сұраққа келетін болсақ, жалпылама бірінші мына қағидан біліп алу керек. Жалпылама ораза негізі ішке кірген нәрселер бұзады оразаны. Сыртқа шыққан нәрселер емес. Яғни ішке кіргенде ауыз, сынау, танау арқылы дегендей тікелей асқазанға түсетін. Демек бояну, әтір себіну деген, бояну адам терісіне жағады дегенде, ол ары қарай адамның ішкі қуысына өтпейді, бармайды. Сондықтан да ол оразаны бұзбайды. Бірақ та ол мынаған қатты мән беру керек, боянған кезде ол суды өткізе ме, әлде өткізбейді ме? Яғни өткізетін болса, ол дәреті не жарамды болады. Егер өткізбейтін болса, дәреті дұрыс болмай қалады. Ол осы ораза емес, басқа жағына да қатты мән беру керек. Ал енді екіншісіне келетін, әтір себуді жаңағыдай сондай, ол ешқандай оразаны бұзбайды. Енді тарауих намазына келетін болсақ, жалпылама баршамызға белгілі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам хадисінде келтіреді, менің сүннетімді және хулафай рашидин әділ халифаларының несін жолын ұстаныңдар, сүннетін ұстаныңдар деді. Ендеше осы Рамазан айында тарауих намазы 20 рәкағат болып бекітілді. Әрине оны кім? Омар бин Хаттабтың кезінде бекіткен. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам менің сүннетімді және менен кейінгі хулафай рашидин солардың сүннетін бекем ұстаныңдар деді. Демек біздің Абубакрдан кейін Омар радиаллаху анху бекітіп кеткен нәрсе, сондықтан да барша мұсылман негізі 20 рәкағат оқу керек. 8 рәкағат деген басқа дегендей нәрсе емес, бәлкім бүкіл сахабалардың бәрі жиналып 20 рәкағат оқыды ма? Ханафи мазхабында 20 рәкағат, сондықтан да осы 20 рәкағат оқу тиіс.
бәрекелді, тіпті ана хадисте келмей ма? Егер кімде-кім имаммен тарауих намазының соңына дейін қатысып қайтатын болса, ол адам азанға дейін Рамазанның түнінде құлшылық еткен сауабын алады дейді. Бәрекелді. Енді сәрсенбаға өзіңізге сұрақ бағытталады. Біз қазір байқап отырмыз, бүгінгі қоғамда ораза ұстау өте жеңіл. Салқындатқыш бар, болмаса жаңа еңбек демалысын алуға болады деген сияқты оразаға ыңғайлап, сол сияқты жаңағы сапарға шыққан адамның өзі бір пойыз бар, самолет бар, ұшақ бар, жаңағы басқа бар, көлік бар дегендей баяғыдай түйе мен жылқының үстінде емес. Енді сол ілгерігі қауымда осындай жағдайлардың ешқайсы жоқ кезде де жас кезіңізде ескінің адамыз қой, көрдіңіз ғой ораза ұстағандарды. Енді бүгін осы дәл осы уақытта мен шыдай алмаймын, қарным аштыққа шыдай алмаймын деп сондай бір неге салып әлі шешімге келе алмай отқан кісілер бар. Ондай кісілерге қандай ақыл кеңес айтасыз? Мен негізінде ораза ұстау бұл енді имам айтып кетті ғой, ораза негізінде оразаның жаңағы жақсылығын Алла тағала өзім беремін, өзім деген. Ораза бұл жаңағы бес құлшылықтың менің бірдей терезесі тең үлкен Алланың бізге міндеттеп кеткен нығметі. Сондықтан Алланың бізге міндеттеп кеткен нығметін орындауымыз керек. Намаз қалай оқитын болсақ, оразаны солай ұстауымыз керек. Зекетті қалай беретін болсақ, оразаны солай ұстауымыз керек. Бұл бізге парыз. Бұл сүннет емес. Бұл Алланың бізге міндеттеген. Сондықтан Алланың парызын әрбір мұсылман орындау керек. Әрбір мұсылманның орындау міндеті. Ол жата ма, тұра ма, не істейді, бірақ жаңағы оразасын жақсылап ұстап, денесін жақсылап жуып, тазалық. Жаңа имамдар айтады ғой, діннің жарысы тазалық деп. Денесін таза ұстап, оразасын таза ұстаса, Алланың нығметіне бөленеді. Кейбіреулер айтады, басым ауырады, ішім ауырады, анау жағдайым жаман дейді. Әрине, Алланың жаңағы міндеттеген нәрсесін орындамасаң, сен саған қиындау болуы мүмкін. Сондықтан Алланың бес уақыт намазын оқып, 30 күн оразасын ұстап, зекетін беріп, құлшылығын жасап жүрген адам Алла өзі қиналмайды. Және оңай болады, және Алла соған жеңілдік жол жасап қояды. Сондықтан бұл енді менің бала кезімде күн қатты ыстықта ұстаған болды. Мен мысалы біздің шешелеріміздің қасындағы шешелеріміз ұстады. Сонда солар күн ыстық жаңағы ауыздарын суықсумен шайып, сонымен жаңағы далада өздері жұмыс істейді. Солармен жұмыс істейді, біз қасында жүреміз енді, кішкентаймыз ғой. Солар жаңағы нелерін, орамалдарын көлеңке қылып, соның астында кішкене демалып, сөйтіп не жоқ, көлеңке жоқ. Далада жұмыс істеп жүр. Көлеңке жоқ. Соны сөйтіп жүріп ораза ұстаған еді. Оразасын ұстағанда жаңа бес уақыт намазын қалдырмай 30 күн оразасын ұстап, сөйтіп жаңағы кешке жақын келгенде азан шақырғаннан кейін, немесе азан шақырмаса азан шақыратын уақытта ауызын ашатын. Ауызын ашқаннан кейін бұлар жаңағы керемет бір жыр тыңдайтын. Жаңағы Алла тағала туралы, пайғамбарымыз туралы, сонда мен есімде мынау жаңағы сал-сал, жаңағы қасен құсайын, Кербаланың шөлінде, дәреға ғыз деген көптеген жырларды мен сол жаңағы кемпір-шалдардың қасында отырып тыңдап едім. Олар жаңағы ауыз ашқаннан кейін бір-бірімен жаңағы Құран туралы, қадис туралы, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өмір баяны туралы, ертедегі өткен батырлар туралы айтатын. Ал енді бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Ассаламу алейкум, тыңдап тұрмыз. Алло, айта беріңіз. Мен ораза ұстай алмаймын, маған дәрігерлер оны ұстауға болмайды, өтің постоянно келіп тұрады деп не берді. Енді соған қиналамын, сонда да болар ма екен маған? Өтінің проблемасы. Иә, енді бұл жерде дәрігермен ақылдасады. Егер де ораза ұстап асқынып келіп қайтадан ауруы мүлдем қиындап кететін болса, онда ол ораза ұстамайды. Шариғат тыйым салады ғой. Тыйым салынады. Ал егер де жаңағыдай байғұлататын болса да сол сияқты дәрігермен ақылдасқан, әрине бұл жерде ораза ұстама деді ма, онда емделіп алады, содан кейін орнын толтыра салады соңынан. Бұл бір. Екіншісі, егер де дәрігер мүлдем өмірің соңына дейін ораза ұстауға мүлдем болмайды дейтін болса, онда бұл жаңағы қария кісілердің үкіміне кіріп кетеді. Яғни бұл жерде әр күніне бір міскінді, бір мұқтажанды тойдыру керек.
Яғни бұл жерде ауруды осылай екі бөліп қарастыру керек. Демек, бірінші емделетін жағдайда болу керек, екінші емделмейтін. Емделетін жағдай болса, дәрігермен ақылдаса, тұтпайтын, тұтпайсын десе, онда ембеліп алады, бір-екі күн болса, болмаса бір апта болсын, 10 күн болсын, кейін қазасын өтейді. Ауыр болмау керек өзі, асқын кетпеу керек, кейін байлап кетіп отқан болса өзі оразасына. Ал егер де жаңағыдай мүлдем сол ораза ұстамайтын болса, жаңағыдай қара кісілер өтеді. Бәрекелді, құрметті көрермендер, біз бірер минуттардан кейін орталық Алматы қаласының орталық мешітінен тікелей қосымға шығатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бізге тағы бір хабарласқан, тікелей эфирге хабарласқан телекөрерменіміз бар. Ассаламу алейкум, тыңдап тұрмыз, эфирдесіз. Қояйын деген сұрағым, осы жылы ораза айында 29 күнде ораза ұстайсыңдар дейді де, сол халықтар кейбір түсінбей жатыр. Неге 29 күн? Енді пайғамбарымыздың хадисінде айтты ғой, негізі Рамазан айын көріп, ораза ұстаңдар, Шауал айын көріп, ауыздарыңды ашыңдар деді. Демек, бұл жерде ораза бірде 29 немесе 30 күн болуы мүмкін. Сондықтан да әр жылы арқылай болады. Яғни бұл жерде Рамазан айын туына байланысты қанша күн. Сондықтан да 30 күн деген ол бір қалыпты тұра бермейді. Бәлкім бірде 29, бірде 30 күн. Сондықтан бұл айға байланысты. Яғни алдында Шағбан айы 29 күн болса, Рамазан 30 күн. 29 күнде қарайды. Шағбан 30 болса, Рамазан 29 болады. Әр қалай енді бұл жерде 29 қатарласып келуі мүмкін, болмаса 30 күн қатарласып келуі мүмкін. Яғни бұл жерде айдың толуына байланысты. Бәрекелді. Сәрсенбі аға, бағанағы сұрағыңызды жалғастырсаңыз сөзіңізді. Жастық шағымызда сондай керемет апаларымыз, аталарымыз оразасын ұстады, намазын оқыды, құлшылығын жасады, күннің ыстықтығына қараған жоқ. Енді қазіргі жағдайда желдеткіш бар, тоңазытқыш бар, бар жағдай жасалған ғой. Адам баласына Алла Тағала қазір керемет жақсылық жасап отыр. Үй қандай жақсы, үйіңді де салқындатып отырасың. Сонан кейін жаңағы суға түсем десең, жеңіл суға түсіп алуға болады азап. Ол да бар. Сонда осындай керемет жағдайда ораза ұстаған дұрыс қой деп ойлаймын. Бізге тікелей қосылымға шығуымыз керек екен. Қазір ғана орталық мешіттен. Біздің әріптесіміз Айдос қазір орталық мешітте. Айдоспен тікелей эфирге қосылды. Одан кейін сөзіңізді жалғастырамыз. Айдос, орталық мешітте қандай жаңалық бар Рамазанның алғашқы күнінде? Уағалейкум ассалам, студия. Біз дәл қазір Алматы қаласы орталық мешітінің алдында тұрмыз. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігімен сәлем болсын хадисінде мұсылман адамның екі қуанышы болады дейді. Оның бірі ауыз ашқанда, ал бірі Раббысымен қауышқанда. Шынында да таңнан кешке дейін ауыз бекітіп, күн батқанда Алланың берген нәсібімен ауыз ашқан адам оның жүрегін қуаныш кернейді. Әсіресе осы Рамазан айында мешіттердің маңызы арта түседі. Енді біз бүгінгі қонақтарымызбен таныстырып кетейік. Менің жанымда дәл қазір осы орталық мешіттің наиб имамы Жорабай Дулатбай ағамыз және мешіттің қадірменді әрі тұрақты жамағаты Сұлтан Әбішұлы ағамыз. Қош көрдік ағалар. Жорабай аға, енді мынау алтын күмбезі алыстан мен мұндалап тұратын мешіт елдегі берекенің белгісі болса, ал осы мешітке жамағаттың келіп жайбарақат намаз оқуы елдегі тыныштықтың айқын көрінісі. Солай емес пе? Әсіресе осы Рамазан айында мешіттің маңызы арта түседі. Әсіресе осы Алматыдағы басты мешіт, орталық мешітке көптеген жамағаттар келіп, ауыз ашып, тарауих намазына қатысады. Енді биылғы Рамазанда сіздердің мешітте қандай игі шаралар ұйымдастырылғалы жатыр? Соған өзіңіз тоқталып кетсеңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллахи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулихи ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Аллах Тағалаға сансыз шүкірлер болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламға салауаттар болсын. Аллах Тағалаға осы қасиетті Рамазан айына жеткізген Аллаға сансыз шүкірлер болсын дейміз. Мынау бүгінгі осы қасиетті Рамазан айының ең алғашқы бірінші күні. Аллах Тағала барша мұмын мұсылмандардың ауыз бекіткен бауырларымыздың, ағаларымыздың ора қасиетті Рамазан айындағы оразы ұстаған оразаларын қабыл етсін деп тілейміз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салам осы Рамазан айы кірместен бұрын алдыңғы Ережеп айында дұға жасайтын еді деген, Раджаб айында дұға жасайтын еді. Раббым біз үшін осы Ережеп, Шабан айларын берекелі ай ет, бізді ұлы қасиетті Рамазан айына аман сау жеткізе көргін деп дұға жасайтын еді деген. Күллі мұсылман қауымының сағынышпенен күткен қасиетті Рамазан айына да, мұны иншалла бірінші күнінде тұрмыз.
Аллаға сансыз шүкірлер болсын. Пайғамбарымыз осы қасиетті Рамазан айын, яғни жалпы бір берекеге толы басқа айларға қарағанда Рамазан айында пенденің әрбір істеген ісіне Аллах тарапынан бір әжір сауап еселеп беретіндігін келтірген. Осы Рамазан айын берекелі ай және Құран айы деп жатады, сабыр айы деп жатады. Пенденің басына қандай да бір қиындық келгенде Алладан сабыр етіп сол басына келген қиындықтарға төзе білу. Осы сабыр айы және пенде мен пенденің арасында бір-біріне деген қандай да бір ашу араз бір ренжу болатын болса, Рамазан айында бір-бірімен тату-татуласып кешірім сұрайтын ай деп жатады. Осы Рамазан айында жалпы жылдағы өткізіліп жатқан үлкен бір іс-шараларымыз бар. Кешегі осы Рамазан айының қарсаңына бас муфтидің жүлдесі атты бір осы халық аренасында бір үлкен спорттан бір қазақша күрестен бір іс-шара өткізілді. Жалпы Рамазан айы қош келдің деген бір тақырыпта мынау республика сарайында үлкен бір іс-шара өткізілді. Және де осында жас осы өзіміздің 8 жасқа дейінгі аралықтағы жас өспірімдердің ер балдар, қыз балдар арасында бір Құран жарысы осы бұлда болса да қасиетті Рамазан айының қарсаңында бір өткізіліп жатқан іс-шаралардың бірі деп айтуымызға да болады. Ал енді жалпы имамдардың арасында біліктілігін бір-бірінен жаңылдегі сұрақ-жауап ретінде нұрлы мінбер іс-шарасы өткізілді осы кешегі Рамазан айының қарсаңына болды. Енді осы Рамазан айына жалпы бұның әрбір күннің өзінде бір береке хайыр бар деген пайғамбарымыз. Осы Рамазан айына енді мешітімізге келіп жатқан жамағатымызға күнделікті осында ауызашар ұйымдастырылып, онда әртүрлі сұрақтар қойылып, және ойындар ұйымдастырылады. Тек қана бұл Рамазан айында ауыз бекітіп емес, әртүрлі діни іс-шараларменен де және Құран оқып, және өздерін бір-бірлеріменен сұрақ-жауап қылуменен бізде бір сондай бір үлкен бір іс-шара қызықты бір не өткізіліп жатылады. Жалпы енді Рамазан айында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде келтіреді: сендерге Аллах Тағала осы Рамазан айында күндіз ораза ұстап, түндерінде яғни қиямда тұрып намаз оқуды нәпіл етілді деген. Бәрекелді. Жалпы көптеген іс-шараларды ұйымдастырғалы жатырсыздар, иә? Иншалла Алла сол істеріңізге берекет берсін дейміз. Енді жалпы осы көптеген мешіттерде тарауих намазы бір парадан оқылады. Солай ғой. Ал сіздерде қалай жалпы? Енді жаңа айтып өткеніміздей, тарауих намазы бұл адам емін еркін тұрып, рахаттанып оқылатын намаз деп жатады. Енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям осы қасиетті Рамазан айында көбірек құлшылық етуге бұйырған. Енді сол Рамазан айында жаңа айтып өткеніміздей, сендерге күндізі ораза ұстап, түндерде қиямда тұрып намаз оқу нәпіл етілді деген. Жалпы осы тарауих намазы сүннат деп жатады. Кейбір ғалымдар сүннат муаккаде деп те жатады. Халифа Омар разияллаху анхудың дәуірінен, яғни 20 ракат қылып тарауих намазын оқытуды бекітілген. Өйткені бұл Рамазан айының жаңа айтып өткеніміздей Құран айы деп жатады. Осы айда көбірек құлшылық етіп, жақсы ізгі амалдарды істеуге бір әрекет етуіміз керек. Бұл осы недегі тарауих намазында қасиетті Рамазан айын Құран айы деп айтылғанына байланысты осы мешіттерде хатым өтіліп жатады тарауих намазында. Осы кейбір мешіттерде күніне жамағатқа бір қиындық, бір ауыртпашылық болмасын деген мақсатпен бір парада өткізіліп жатылатын нелер болады. Біздің жалпы орталықтың жылдағы өткізіліп жатқан нәрсе екі парадан. Жамағатымыз соған үйреніп қалған. 15 күнде бәрекелді. 15 күнде бітіресіздер. Алла разы болсын аға. Енді бүгінгі осы мешіттің жамағатына сөз берейік. Аға, осы мешіттің тұрақты жамағатысыз. Бүгін оразаның бірінші күні ауыз бекіттіңіз. Жалпы әсеріңіз қалай? Иә, Аллаға шүкір дейміз осы күнге жеткенімізге. Енді әсер болғанда біз енді жалғыз осы Рамазан айында ұстап отқан жоқпыз. Әр пайғамбарымыз сүннеті бойынша әр бір дүйсенбі күн мен бейсенбі күндері ораза ұстап жүрміз. Бұл біз үшін бұл ешқандай қиындық тудырмайды деп ойлаймын өзіме. Енді мына келіп отқан Рамазан айы құтты болсын барлықтарыңызға. Еліміз, халқымыз аман болсын. Осы кешеден бері бастап тарауих намазына қатыстық. Енді тілейтініміз осы тарауих намазына жүріп жатқан жиналған халық сияқты жамағаттар әр намазға сөйтіп жиналса екен, әр мешіттерге дұға қылса екен, еліміз, халқымыз аман болса екен деген тілектемін. Алла барлықтарымызға разы болсын. Ұстаған оразамыз қабыл болсын барлықтарымыздың. Сіздерге де Алла разы болсын, оразаларыңыз қабыл болсын дейміз. Амин. Аллаға шүкір, еліміздегі
діннің тұғыры берік. Сондықтан да шығар, Рамазанды мәресәре қарсы алып, көлгөсір дастарханда ауыз ашып, сондай-ақ бейқам күйде тарауих намазын оқып жатқанымыз. Осы қасиетті айда Алла Тағала сауап сарайының бүткіл есіктерін ашып тастайды екен. Тек сол есікпен үздіксіз құлшылық, тынымсыз дұғамен кірсек болғаны. Ораза қабыл болсын ағайын. Студия сөз кезегі өздеріңізде. Бәрекелде. Рахмет, Айдос. Құрметті телекөрермендер, біз алдағы уақытта да Құдай қаласа Қазақстанның түкпір-түкпірінен орталық мешіттерден орталықтарынан тікелей қосылымға шығатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар, жіберіп алмаңыздар. Ал енді Сәрсен баға, бағанағы сөзімізді жалғастырайық, сұрақ сізге келген етін. Мына біздің аталарымыз Алла деген. Алла деп жатқан, Алла деп тұрған. Оған мынандай мысал бар. Жататында, ей Алла, жаттым тыныш, жастығым ырыс, тілім иман, тілеуім Құран. Жатсам жан Алла, тұрсам жан Алла, тұра алмастай күн туса, лә иляха илалла Мұхаммедун расулуллах дейді. Менің шешем осыны айтатын. Бәріміз, бұны әкелерің айтты дейді, әкелеріміз жасында, біз жастың кезімізді қайтып кеткен. Ертең-ерте тұрмаймыз ғой, ертең-ерте тұрмағанмен шешеміз айтатын. Ертең-ерте тұрсаңа беті қолды жусаңа, ертең-ерте тұрсаңыз беті қолды жусаңыз, нұр төгілер қойныңа, періштемелер мойныңа дейтін. Ертең-ерте біз соны қарып-қарып тұрып кетесің Афанасий сөзінен кейін. Енді бала болғаннан кейін ренжісеміз, төбелесеміз, біз алтауымыз, алты жетім боламыз, алты жетім баланың жаңағы шешеміз, сүйенішіміз сол кісі. Сонда айтатын, әкелерің айтады дейтін, кедейге қырсық ақыл таптырмайды, бірінің сөзін біреу жақтырмайды, ұйқы жандайды осы, насыбай жастығасы дейтін, әкелерің айтатын еді дейді. Сендерге не болды, біріңді бірің жақтырмайсыңдар, бір менен тудыңдар ғой, әкелерің бір, неге сенде сонымен біз тату болуға тырысушы едік. Біздің ата бабамыз ол бастан әлімсақтан бері жаңағы мұсылман әлімсақтан дінсіз ұстаған. Бәрекелді аға, сөзіңізді бөле тұрайық. Бізге хабарласқан телекөрерменіміз бар, екі бірдей телекөрерменіміз хабарласып тұр екен. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Менің бүгінгі қояйын деген сұрағым, өзім 11 сыныптың дәстүрлігімін. Сондықтан алда емтихан енді келе жатыр дегендей, көптеген балалардың арасында көбісі ұстамаған, ұстаған балалар аз кездеседі. Сол ұстағанымыз дұрыс па, әлде қате ма? Сол сұрайын деген. Бәрекелді, тағы бір телекөрерменіміз бар. Ассалаумағалейкум, эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Алло. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба, айта беріңіз. Оразаңыз қабыл болсын, мен Ақтөбе облысына звондап тұрмын. Бәрекелді, Алла қабыл етсін. Ауызға жиналатын түкіріп жайлы. Осы жағдай менде көп ыңғайсыздықтар тудырады, кез келген жерде. Жұмыста, басқа жерде, сол жөнінде білгім келеді. Яғни түкірікті жұтуға болады ма деп қойып тұрсыз сұрағыңыз. Бәрекелді, оке. Енді біріншісі, ораза ұстауға бола ма, болмай ма? Енді ораза бәлиғат жасына жеткен ақыл есі дұрыс адамдардың бәріне ораза ұстау парыз міндетті. Енді оған басқа ешқандай сылтаулар жоқ. Жаңа біз рұқсат етілген адамдарды айтып өттік, қандай санаттағы адамда ораза ұстауға рұқсат етілмейді, рұқсат етіледі былайша айтқанда ауыз ашуға дегендей айтылып кетті. Енді екіншісі сұраққа келетін болсақ, жалпы түкірік жұртуға рұқсат етіледі. Тек қана бұл жердегі жинап-жинап жұту макрух деген ғалымдар. Бұл кісінің сұрағын жаңа маған жеткізіп жатыр режиссерлар. Бұл кісінің мынандай ауруы бар екен. Аузына түкірік жиналатын ауруға ұшырапты бұл кісі. Жиналғанда сол кезінен сразу бірден жұттыру керек. Соңынан, соңынан жұтып тұрса болды ғой, жинамай. Ондай болса проблема жоқ. Бәрекелді. Енді келесі сұрақ. Бәке, мынандай көп кездесетін сұрақтардың бірі. Кейде осы кейбір кісілер айтады, мен боқтап қоямын, байқамай. Оразды ұстайын десем, сол боқтап қоятымнан қорқып ұстамай жүрмін. Балағаттап қоямын, біреуді қайбаттап, өтірік айтып қоямын, ол оразды ұстайын айтамға өтірік айтып қоймайды. Ол қабыл болмайды ондай ораза деп түсінеді екен. Сөйтіп ораза ұстамай жүрген кісілер бар. Қандай насихат айтарсыз? Енді бірінші мынаны біліп алу керек, бүкіл ғалымдар жалпы ғайбат айту болмаса жаңағы боқ сөз айтып қоятын болса, ол оразаны бұзбайды. Ал енді пайғамбарымыз хадисінде келтірді, кімде кім ораза ұстайтын болса, онда балағат сөз айтпасын, дауысын көтермесін. Егер де біреу оған балағаттаса, немесе қол көтеріп ұрсуға дайын тұрса, онда мен оразамын десін деді. Ендеше осы жерде жалпылама ғалымдарымыз жаңағы боқ сөз, дауыс көтеру, жаңағы жаман сөздер айту бұл
харам болғанымен негізгі оразаны бұзатын нәрсе ішіп жеу, төсек қатынасы. Осыған байланысты бүкіл барлық нәрсе деді. Енді тағы бір хадисте келді. Кімде кім ораза кезінде өтірік сөйлеуін және оған амал етуін тоқтатпаса, онда оның тағамынан, сусынан бас тартқаны Алла Тағала мұқтаж емес деген. Яғни бұл жерде қаулы зур деп келеді, яғни жалған куәгерлік деген сөз, өтірік сөйлеу дегендей. Енді имам Қортиби осы жерде жалпы қаулы зур, яғни өтірік сөйлеуге жаңағы жалған куәгерлікке салыстырма ретінде ғайбатты да қосып қойған. Демек, бұлардың барлығы бір. Яғни кімде кім, егер де ораза кезінде ғайбат айтып, оқ сөз айтатын болса, жаңа өтірік сөйлейтін болса, оразасы ораза, бірақ сауабы болмайды. Өйткені пайғамбарымыз келесі бір хадисінде айтады, олардың осындай сөз айтуын тоқтатып болмаса, онда ашығаннан жаңағы шөлдегенінен ешқандай басқа пайда болмай қалуы мүмкін. Иә, несібе алмайды деген сөз. Бәрекелде, біздің уақытымыз өз мәресіне жетті. Алда мұсылманның Рамазанның алғашқы күніндегі мұсылманның бұл дүниеде қауышатын ұлы қуанышы ауызашар күтіп тұр. Мінекей осы санаулы минуттар қалды. Енді соңғы сөзіңізді сәрсенбаға айтып түйіндеңіз. Сонымен бүгін бағдарламамызды аяқтаймыз. Қазір осы халқымызға осы бізді көріп отқан адамдар бар. Әлі де осы бүгін оразан бір күн өтіп кетті. Ұстасам бекен деген сияқты кісілер бар, сол кісілерге соңғы бір түйін сөзіңізді айтып аяқтасақ. Алла қолдасын, Алланың рахымы жаусын, пайғамбардың шапағаты жаусын. Оразаны ұстау керек. Оразаны ұстамай болмайды ғой деп ойлаймын. Өйткені Алла Тағаланың бекіткен бес парызының бірі ораза. Сондықтан ораза ұстаған адамның жаны сауығады, жүрегі тазарады, көңілі шуаққа бөленеді. Алланың рахымына, пайғамбардың шапағатына бөленеді. Екі дүниесі мамыр болады. Екі дүниесі мамыр деген түсіндірейін, мамыр деген май ай ғой. Мына біздің төлеуге атамыз жақсы көретін адамына екі дүниесі мамыр болсын деп бата береді екен. Сол екі дүниесі мамыр, екі дүниесі ие. Мен қазақта да айтады ғой, екі дүниеде жүзің жарық болсын деп. Мен сондай болатын. Сондықтан мен бүкіл өзім мұсылмандарға, бүкіл өзім туған туысқандарыма, ағайыныма, жекжат жұраттарыма, туысқандарыма, мен ораза ұстаңдар. Әр қазақ менің жалғызым дейді, өте жақсы айтылған сөз. Қазақ аз ғой өзі. Сен де менің бауырымсың, сен де менің бауырымсың. Бүкіл қазақ бір-біріне бауыр. Абай айтады ғой, біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос деп. Өте дұрыс айтылған сөз. Сондықтан әр қазақ менің жалғызым деп, әр қазақ жалғызым менің оразасын ұстаса екен, өзінің Аллаға құлшылық жасаса екен, Аллаға құлшылық жасағанмен Алладан тілесе екен. Не нәрсе тілесе де Алладан тілесе екен. Бүкіл қазақ баласы бір жағадан бас шығарып, бір жеңнен қол шығарып, осы 30 күн оразада оразаны жақсы ұстап, Алланың қақ жолына, пайғамбарымыздың шапағатына бөленуді мен тілеймін, соны Алладан сұраймын. Сол өте жақсы болар еді ғой деп ойлаймын. Айтқаныңыз келсін аға, бәрекелді. Яғни бүгін ораза ұстай алмаған адам ертеңнен бастай берсе де болады. Бәрекелді. Бір-бірін артынан қарызын ұстауға болады. Бәрекелді. Мынау енді біздің қонақ кәделеріміз. Міндетті түрде осыны ала кетіңіздер. Ал енді құрметті көрермендер, біздің уақытымыз өз мәресіне жетті. Сөзіміздің соңын Қуаныш Қолқойып ақын бауырымыздың мына бір сөздерімен аяқтаймыз. Тұтса кім оразаны маусымдағы аз күнде мол сауапқа малшынғаны жандырып жаз ыстығы шөлдегендер жәннатта сусын ішіп жансын бағы демекпіз.